әлемнен бірер ақпар. Польшада мыңдаған адам үкіметке қарсы еркіндік маршын өткізді. Наразылық акциясына шамамен 50 мыңдай адам қатысқан. Олар қолдарына Польша мен Еуроодақтың туларын ұстап, елде демократия нормаларының сақталуын талап етті. Демонстранттар осы арқылы 2015 жылы билікке келген Құқық және әділдік партиясының саясатына көңілі толмайтындарын білдірген. Себебі бұл консервативтік партия Еуроодақ тарапынан конституциялық сот пен бұқаралық ақпарат құралдарына бақылау орнатқан үшін сынға ұшырады. Және де сол партияның саясат салдарынан елдің одақтан оқшаулана бастауы тұрғындардың ашуына тиіп отыр. Осыған ұқсас акция Румыния астанасы мен оның әрі қалаларында да өтті. Бухаресте болған шеруге 5000-дай адам қатысқан. Румынияның ақштың Еуропа одағының туларын ұстанған демонстранттар елдің премьер-министрі мен бірнеше депутаттың қызметтен кетуін талап етті. Сонымен қатар олар диктатураны емес, Еуропаны, жемқорлықты емес, әділ сотты қалаймыз деп ұрандатқан. Бұған қоса шерушілер үкіметтің экономикалық саясатын, сот реформаларын сынға алып, елдің еуропалық демократиялық стандарттардан алшақтап бара жатқанына алаңдаушылық білдірді.